Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы граптар саны ағаштар. Графт түрлері бұл ерекше қызығушылықтар тудыратын ағаштар деп аталатын ацетилді графттармен байланысты. Петюлер жиынтығындағы ағаштар әрдайым Q тең P минус бір қабырғаларда тұрады. Яғни қабырғалардың ең аз саны графтпен қатысқан болу үшін қажет болады. Ағашқа қабырға қосылса, цикл қалыптасады және кем дегенде бір шетті алынып тасталғанда ағаш әрқайсысы ағаш немесе оқшауланған түгел болып табылатын компоненттерге бөлінеді. Компоненттері ағаш болып табылатын байланыспаған граф орман деп аталады. Граф түрлері үшінде ағаштар мен түптер сияқты графтардың түрлері кеңінен қолданылады. Ағаш бұл кем дегенде екі төбеден тұратын және циклы жоқ байланысқан бағдарланбаған граф. Мұндай графта ілмек те еселі қабырғаларда болмайды. Графтағы маршрут деген енді. G графындағы ұзындығы M-ге тең маршрут дегеніміз екі көршілес қабырғалардың ортақ төбесі болатындай M қабырғалардың тізбегі. Маршрут ашық деп аталады, егер оның ұштары әртүрлі болса. Маршрут тойық деп аталады, егер оның ұштары беттесетін болса. Шынжыр келесі ұғым графтар теориясындағы маршрут шынжыр деп аталады, егер оның барлық қабырғалары әртүрлі болса. Шынжыр жай деп аталады, егер оның ұштары әртүрлі болса. Шынжыр тұйық деп аталады, егер оның ұштары беттесетін болса. Жол цикл ашық шынжыр жол деп аталады, егер оның барлық төбелері әртүрлі болатын болса. Цикл бұл тұйық шынжыр, жай цикл, егер жай шынжыр болса. Жолдағы қабырғалардың саны жолдың ұзындығы деп аталады. Цикл ұзындығы да осыған ұқсас болады. Жолдар мен циклдердің қасиеттері. Жолдың әрбір ұшы емес төбелерінің көрсеткіші екіге тең, ал ұшы болатын төбелер көрсеткіші бірге тең болады. Екінші, циклдің әрбір төбесінің көрсеткіші екіге тең немесе басқа жұп көрсеткішке ие болады. Үшінші, жолдағы төбелер саны қабырғалар санынан бірге артық болады. Графтардың келесі байланыстылығы байланыс компоненті. G графындағы VE және VG екі төбесі байланысқан деп аталады, егер онда VE, VG жол болатын болса. Байланысқан граф деп аталады, граф, егер онда әрбір жұп төбелер арасындағы жол болатын болса. Байланыс компоненті деп отырғанымыз бұл графтағы максималды байланысқан ішкі граф. Мысалы, мына графта байланыс компоненттері төртеу. Бірінші байланыс компоненті ол V1, V2, V3, E1, E2, E3. Екінші байланыс компоненті V5, V4, V6 және E4, E5, E6. Үшінші байланыс компоненті V7, V8, E7. Төртінші байланыс компоненті V9. Келесі ұғым бұл изоморфизм графтағы. Екі графты изоморф деп атайды. Егер G1 және G2 графтарының сәйкес қабырғалары сәйкес төбелеріне инцидентті болатындай, олардың төбелері мен қабырғалар жиындары арасында өзара бір мәнді бейнелеу болатын болса. Мына жерде R2 графы R3 графының геометриялық жүзеге асуы деп аталады. Изоморфтығы графтарға мысал келтірілген мына жерде. Белгіленген және керексіз графтар. N рет деп граф белгіленген деп аталады, егер оның төбелеріне кейбір белгілер қойылса. Абстрактілі немесе белгіленбеген граф бұл изоморфты графтардың класы. Мен осы суреттегі белгіленген графтар мысалы. Келесі ұғым графтар саны, цикломатикалық сан деген ұғым бар. Бұл бағытталмаған графтағы мысалы бағытталмаған G-граф берілсін, сонда мау UGM-M+P мұндағы M деп отырғанымыз граф қабырғаларының саны, N деп отырғанымыз граф төбелерінің саны, P байланысты компоненттер саны. G-графының цикломатикалық саны деп аталады, осы сан мына санды. Цикломатикалық саны физикалық мағынасы ол графтың тәуелсіз циклдарының санына тең. Осыған байланысты теорема бар, енді графтың цикломатикалық саны оның тәуелсіз циклдарының санына тең. Келесі ұғым хроматикалық сан, әрбір
төбесіне қандай да бір бояу сәйкестендірілген және сайрас төбелер әртүрлі бояулармен боялған граф деп аталады. Жеографын дұрыс бояуға қажетті бояулардың саны оның хроматикалық саны деп аталады және былайша болып белгіленеді. Осымен дәрісіміз аяқталды.